Сәбилер үйі долы бар асылға. Күлем бе, күйсандық ба, ағашың ба, ылғи бір шытынбайтын жылы жүздер, байлық та, мейірім де, бәрі осында. Қыз бала ойнап тұрды алаңдамай, сәбиге қадалмайды, жанар қалай, даладан кіріп келген мені көріп, кілт тұрды, ұмтылды да, маған қарай. Құшағын ашатындай айқара кеп, ұмтылып, тоқтап қалды қайта кенет. Білмеймін дәметтіме осы кісі құлыным деген сөзді айтама деп. Лас деп ұрсысана басы қолың, сәбиге ашуы да асыл оның. Жүректің бар жылуын саусағына жиып ап, күмірді шашын оны. Айналып, айға теңеп, күнге теңеп, тұра ғой, кейіне ғой, жүр көкелеп, жайраңдап жанын ертіп, ертең оны мектепке апарады кім жетелеп. Кейбіреу құм шашқан мен елге, тілге, сүйкімсіз сәби болмас жер бетінде. Болғып мен өзімді тұрып қаппын, білмеймін ол жетім бе, мен жетім бе. Қадірлем, қазақ деген құндағы ма? Ұрпаққа ұл да мұра, жыр да мұра, лақтырған өзін күлге сол әйелдің, татымай тұрғаным ай тырнағына. Білмейді ол ана тілін, әкесін де. Адам ба, әке, әлде зат есім бе? Көрмеген еш қайсысын қайдан қалай қалып жүр, папа деген ат есінде. Жарқ етіп, анам бір күн келеме деп, құйттай қыз бір үмітке сене дерек, балаңа бер алмаған жан жылуың дүниеде кімге керек, неге керек? Шаршадым, шалқып айтар жырым қалмай. Қаншама қайшылықтар ғұмырда, аллай, бес жасар бүлдіршін қыз жетімхана, ішінде шыбын тайып, жығылғандай.